Қайырлы күн, қадірменді теледидар көрермендері, әдеттегідей жетсу телеарнасында дәрігер кеңесі хабары. Біз сіздердің естеріңізге салып өтейік, біз тікелей байланыстамыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен сіздерді жақынырақ таныстырып өтейін, Алматы облыстық психикалық денсаулық сақтау орталығының психиатр, нарколог, дәрігері, жоғарғы санаттағы дәрігер. Болат Қыдырқожаұлы Нұрдәулетов. Болат Қыдырқожаұлы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Енді біздің көрермендеріміздің есіне салып өтейін. Бүгінгі біздің тікелей эфирдегі әңгімеміз маскүнемдік пен нашақорлық жайында болмақшы. Сондықтан тікелей эфирге байланысқа шығуларыңызға болады. Енді қазіргі таңда нашақорлық пен маскүнемдік төрткіл дүниеде жақандық қатер болып отыр. Бүгінгі күннің басты ауруын айналып отыр. Сондықтан біз Болат Нұрқожаұлы өзіңізбен толырақ осы облысымыздағы жағдай жайында айтып өтсеңіз деп ойлаймын. Өйткені өзіңіз енді 40 жылға жуық осы салада жұмыс жасап келатырсыз. Жақсы білесіз жағдайды. Енді әңгімемізді бастамас бұрын сіздердің мекемелеріңіз Алматы облыстық наркологиялық диспансер деп аталған. Жаңа мен көрермендерімізге таныстырып өттім, психикалық орталық деп, сондықтан көрермендерімізге дұрыс толық мекеме жайлы мағлұмат беріп өтсеңіз, қашаннан бері сіздер қосылдыңыздар, елдер мүмкін шатасуда мүмкін ғой, бұл психиатрлық орталық па, жоқ әлде наркологиялық орталық па деп, сондықтан сөз өзіңізде. Соттың шешімімен арыз берушілер арқылы мәжбүрлі емдеу бөлімшесі орналасқан. Сонымен қатар бізде бөлімшеміз болып келеді, Талғар қаласындағы 180 төсек бар. Онда да әйелдер... Бұрынғы наркологиялық диспансер қойылды. Межрайоны наркологиялық диспансер осы біздің бөлімше болып келеді. Сонда сіздер үш мекеме бірігіп отырсыздар ғой, бір сөзбен айтқанда. Үш мекеме бірігіп, бір мекеме болып отырмыз. Вирусқа байланысты шыққандай бізде сол усиление жаңағы посттарымыз бар. Сосын түсетін ауруларды вирусқа тексереміз. Қазіргі уақытта карантин кезінде. Сондықтан карантин срогы бәріміз маскада, бәріміз қарастырылған. Түсетін адамдардың флюорографиясы тексеріледі, жеке куәлігі тексеріледі. Сіздерден тест өтпейді ғой? Бізде тест өтеді. Бізде бар. Егер де тест өтіп келсе, коронавирусқа тест өтсе, қабылданады, тест өтпесе, бізде басқа өзіміздің койка бар, изоляция жасап, сол жерде тексеріп, одан кейін общий койкаға ауыстырамыз. Жалпы сіздерде провизорный орталық жоқ қой? Ол жоқ. Орын жақ, тек қана сіздер тест бойынша, ПЦР бойынша дайындап өткізіп бересіздер. Анықтап, содан кейін жіберетін жерге жіберіп отырасыздар. Жақсы, ал енді өзіміздің жаңағы бүгінгі тақырғымызға келетін болсақ, қазір мысалы орталық дедіңіз жаңа, психикалық денсаулық орталығы. Осы орталықта қазір қанша нашақор менен маскүнем бар? Есепте тұрған. Санын айталасыз ба? Айталамыз. Мысалы, біздің Алматы облысы бойынша бүгінгі таңда осы наркологиялық ауруға шалдыққандардың саны 6314 адам. Оның ішінде 1030 әйелдер. Сосын жас балалар жоқ, бірақ 15-тен 17 жасқа дейінгі балалар жас өспірімдерден 4-теуі бар. Ал енді қала бойынша айтатын болсақ, жыл басында 2185 осы наркологиялық ауруға шалдыққан адамдардың саны, оның ішінде 356-сы әйелдер, қалғандары үлкен адамдар. Ал тұрақты, мысалы, жылдап тұратындар бар ма сізге есеп? Ондай да көп шығады? Ол бар. Мысалы, осы биылғы жылы, 20-ші жылы бізде облыс бойынша, қала бойынша айтып өтейін, бұрыннан
тұрып жатқан адамдар қайтадан ішкен кезде, оларды қайтадан учетқа қоямыз, повторный дейді. Сосын первичный дейді, первичный дегенде бірінші рет өмірінде диагноз қойылған жағдайды айтады. Сол облыс бойынша 238 адам өмірінде бірінші рет диагноз қойылып отырған. Ал енді қайталанғандары 327 адам қайталанған. Бұрынғы диагноз болған, ремиссия болған екен учеттан алған, одан қайтадан ішіп қойған жағдайды қайтадан түскен. Ал қала бойынша болса, бізде Болат аға, осы жерде мен ойлап отырмын, біздің көрермендерімізге статистикасы қызықтыра қоймас көрермендерімізді. Мен мысалы жақында осы мына дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бір жақсы дерек тауып алдым. Мысалы жалпы бидейді, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының нормативі бойынша бір адамға жан басына шаққанда алкогольдік ішімдіктерді 8 литрден көп пайдаланатын елдің генофоны деградацияға ұшырайды екен. Ал Қазақстанда жан басына шаққанда алкогольдік ішімдік пайдалану көрсеткіші көп 12 литрге 12 литрді құрап отыр екен. Мысалы, жалпы дүниежүзілік сақтау ұйымының нормативі бойынша 8 литр болса, біздің Қазақстанда асып тұр, ол 12 литрді құрап отыр. Мысалы, осы жерде өзіңіз енді тәжірибелі мамансыз ғой. Қазіргі жағдай, қазіргі біздің облысымызда жалпы Қазақстандағы ахуал қалай? Осы келісесіз бе? Осы бір адамға 12 литрден деп айтып отырмыз. Ол енді ішімдікті пайдаланады. Статистика оған келісеміз. Бірақ енді бұлай ешқандай статистикасыз, ондай ешқандай бақылаусыз өзімнің күнделікті қарауым, өзімнің күнделікті осы стажбен қараған кезде аурулардың саны жыл сайын азаюда. Қазір? Да, шетіндердің де саны азайып келеді. Бірақ мына коронавирус кезінде кішкене көбейді. Өйткені бәрі бір амалсыз болды. Психикалық өзгерістер, ауытқулар болды. Эмоционалдық жаңа тұрақсыздықты болды. Сосын жаңағы материалды жағы бар, сол жағына байланысты кішкене көбейді саны. Жаңағы кімдердің арасында көбейіп отыр? Бұл біздің осы қала бойынша алатын болсақ, жаңа ветрозивитилге түсетіндердің саны көбейді. Ер азаматтар ма жоқ? Ер азаматты да, әйел де. Бірдей. Бірдей болған дегенде, мысалы, 10 еркек болса, оған бір әйел. 20 болса, 2 әйел, кейде 3 әйел, солайдан түсіп отырды. Енді ол жасыратын жоқ, ол мынау осы карантин кезінде халықтың басында алғаш наурыз айларында әңгіме шықты ғой. Ойбай, мынау күніне бір жарты стақан болса да 100 грамм ішіп отыру керек екен, бұл денсаулыққа пайдалы екен деген сияқты. Мүмкін соны желеу етіп әгі тәбет ашылып тұратындар соны сылтауратқан болар біріншіден. Екіншіден мысалы психологиялық жағдай деп отырмыз, ол да мүмкін. Адам деградацияға түсірді, жұмыс жоқ, жан жақты карантин, үйден шыға алмайды. Сол кезде кішкене өздеріне мысалы психикалық жағынан осы 100 грамды тартып алып, іштеңе ойламай жату керек болды мекен. Мүмкін ол да әсер еткен шығар. Енді бұл жерде өзі қазақта мақал бар ғой, әншейінде қарағым ит қапқасын дейсі орын деген. Сол жаңа өзіңіз айтпақшы, мынау вирусқа көмектеседі екен, вирус болған іші баса жоламайды екен деген сондай сөздер болғаны рас. Соған байланысты біздің ремиссияда жүрген ауруларымыздың өздері қайтадан шық қойып, қайтадан қайталанып, қайтадан учетқа алынып, қайтадан ем жүргізілгендері белгілі. Ал енді ары қарай да мысалы біздің мына карантин емес кезде емханаға адамдар өзінің айтылған уақытында келіп кетіп тұратын. Керек кезінде өзіне емдомын алып тұратын. Иә, керек болған жағдайда емдомын алып тұратын. Сол жағыда кішкене болмай қалды да, жаңағы поддержу лечение алмай қалған себептер де болды. Сол себепті де жаңағы ремиссияның азайуына алып келді. Өйткені келмеді, пәлген келуі болмайтын болды, карантин болды. Ал біздің ауруларға уақытында үнемі өзінің емдеуін алып тұру керек. Өйткені олар алкоголизм болса 3 жыл, наркомания болса 5 жыл, жаңа диспансерлік есепте тұрады. Соған байланысты, өздерінің группасына байланысты өздерінің емдеуіндерін алып тұрады, уақытында келіп тұрады. Соған байланысты да болуы мүмкін бір жағынан. Осы жерде мен ойлап отырмын,
кез келген көрерменнің ойында сұрақ туы мүмкін. Анонимдік лечение деп айтатынбыз бұрындары. Анонимдік жасырын ем дом жүргізу. Кез келген отбасы жанұясындағы ішімдікке салынған адамдар туралы, сол үйдің мүшесі туралы, ер азамат болсын, әйел болсын, намыстанады, ертең ғана есепке тұрғаннан кейін ол өмір бойы таңба болады, сүйекке біткен ол ертең жұмысқа кіру керек деген сияқты. Осындай кезде анонимдік жаңағы жасырын емдеу жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Бар ма келушілер саны? Көп пе қазір? Біздің мына бұрынғы наркологический диспансер болып тұрған кезімізде бізде өзімізде болды жаңағы кабинет анонимного лечения дейді. Жасырын емделетін өзіміздің кабинеттер болған, дәрігерлерде болған, медсестрасында болған, өзінің ем алатын жаңа процедурный кабинеті бәрі жағдай болған жақсы. Мына қосылғаннан кейін ол емхана жаңа кабинетіміз жоқ, бірақ жаңағы өз еркімен кеп емделетін бөлімшеде ақылы түрде. Жоқ, ақысыз. Ақысыз жаңа туған туысқандарының келісімімен былай удостоверение бойынша өтеді, компьютерге өтеді, бірақ учетқа қойылмайды. Жаңа емханаға жіберілмейді. Өтініш бойынша бір минутқа сіз біздің телекөрермендеріміздің сұрағы бар екен, тыңдалық. Саламатсыздар. Сұрағыңызды қоя беріңіз, тыңдап тұрмыз. Мен кішкене өзімше ауа жетпей, тамағымнан кішкене ауа жетпей жүр. Иә. Содан? Соны не істеуге болады деп сұрайшы деп едім. Ауа жетпей жүр дейді. Бұрын соңда ауырушы ма едіңіз? Қандай аурумен ауырушы? Ондай ештеңке мен ауырмайтынмын. Ауа жетпей жүр. Демалуыңыз қиындап тұр ғой? Иә, қатты емес, бірақ кішкене бар кішкене. Ауа жетпей, сөйтіп жүр. Сіздің бойыңызда қорқыныш бар осыдан кейін, иә? Коронавирус жұқтырып алдым ба, жоқ па деген сияқты. Енді сізде бұл жерде психологиялық қорқыныш бар. Енді қазір дәрігердің сөзін тыңдаңыз. Сұрақ қойып хабарласқаныңызға рахмет. Басқа сіз сияқты адамдарда тыңдап отырғандарға пайдалы болар деп ойлаймын. Телефоныңызды қойып өшіруіңізге болады. Бұндай жағдайыңызда сіз егер температураңызды өлшеуіңіз керек, одан кейін егер де температура болатын болса, тағы да басқа қосымша симптомдар пайда болатын болса, онда тұрғылықты жерде өзіңіздің учасковый терапевтіңізге қаралуыңызға болады. Не болмаса, температура жоғарылап кететін жағдай болатын болса, 38-ден жоғары, не болмаса 38-ге жетпей-ақ жағдайыңыз кішкен ауырлайтында жағдай болса, онда 103-ге қабырласыңызға болады. Мен сізге айтатыным, қорқынышты үрілетпеу керек. Егер де осы жағдай 1-2 күннің арасында болып тұрса, егер арғалайда созылатын болса, 3-4 күн болса, онда тұрғылықты жердегі терапевт, учасковый терапевтке қаралуыңыз керек. Міндетті түрде? Міндетті түрде. Мүмкін өкпеге әсер етуі мүмкін, тыныс алу жолдарын? Өкпеде жаңағы қан айналымы бұзылуы мүмкін. Өйткені шан шу болса, тіпті тезірек бару керек. Қазір просто алқынып тұр. Алқынғаның өзі оттегімен жаңағы содываның алмасуы қиындап тұр қазір. Мүмкін оқсының бойында тамағында зоб бар шығар мүмкін. Гормоналдық ауытқылушылық ол да әсер етуі мүмкін. Зобтан да адамдар эндокриндік жүйе бойынша қаралу керек шығар мүмкін. Ең бірінші сол өзінің учасковый терапевтінен басталады, ол кісі сосын арғарай жібереді. Арғарай анализдер алып, одан кейін қандай консультация керек, соны өзі арғарай қарастырады. Жақсы Болат аға, мен ойлаймын, біздің көрерменіміз осыдан кейін жергілікті жердің учаскелік дәрігеріне барып жолығатын шығар деп. Әңгімеміз арғы жалғастырсақ, біз жаңа айттық, сіздерге ақысы түрде келіп, өздерінің туыстарының сұранысы бойынша есепке алынбай емделуге болады дедік. Ал енді, мысалы, пациент сізге келді, өз еркімен емделгісі келеді,
мүмкін көп жылдар бойғы ішімдіктен кейін мүмкін адамдар жалпы өз ниетімен, өзінің несімен сила волясы дейді ғой, өзінің жағы келіп емделсем өмірге деген бет бұрсын өзгерткісі келеді, отбасында да сүйкімі кетті деген сияқты. Сондай кезде, мысалы, пациенттерге келді науқас. Ары қарай неден бастайсыздар? Жатқызасыздар ма? Оның сіздерде содан кейін әгі арнайы емдеген кезде принужденный дейді ғой, мысалы, кәдімгі зорлап. Мәжбүрлеп. Содай емделетінде түрлері болады, өз еркімен келетіндер де болады, мысалы. Соның лечениесі, емдеу әдісі қалай жүргізіледі? Енді бізде жаңа қабілетсіз жарау 87-де өзіміздің негізгі бекеме сол жерде. Соған егер келіп қалса, біз егер жатқызуға оның көрсеткіштері болса, денсаулық жағынан, онда жатқызып, емдеп, түсіндіріп, айтып, жаңағы жасырын емделуге болады. Егер ондай жатқызуға көрсеткіш болмаса, денсаулық жағынан, онда біздің амбулатория емханамыз бар. Сол емханаға жібереміз. Емханаға барып, емделуіне болады, қаралуына болады. Сол жағдай бойынша. Сіз енді... Ал енді мәжбүрлі емде ол адам өз еркімен емес. Үйінде жаңағы ішет, семьяны бұзат, емделдесе емделмей, қарал қарылмайды. Жанжал болады, төңіректе көршілерге зиян тигізеді. Ол жағдайда учаскелік полицияға хабарласып, сол кісіге арыз жазып, сол арыз арқылы мәжбүрлі түрде ол адамды тексеріп... Айтыңызшы, қанша уақытқа созылады? Енді егер... Айылап па, жоғалды? Жоқ, айылап емес. Мысалы, сотқа документі түссе, 10 күннің ішінде қаралады. 10 күннің ішінде соттың решениесі шығады, шыққаннан кейін, ол жерде немедленный деген решение болса, онда қолма-қол бізге әкеп жатқызады. Ал егер немедленный деген болмаса, онда бір айдың ішінде жаңағы шешім күшіне енеді, сол бір айдан кейін жатқызады. Арғай емдеуін жүргізеді. Қазіргі уақытта әр заманның өзіне қарай, мысалы, героин деген болды, героинді тоқтатты. Бәріміз болып, полиция қызметкерлері болып, дәрігерлер болып, ел болып, халық болып, бәріміз ол героин тоқтаттық. Тоқтатқаннан кейін қазір бізде синтетикалық наркотикалық веществалар шыға бастады, психоактивный веществалар. Мысалы, бұрынғы анашанды тоқтаттық. Анашанды тоқтатып, енді оны синтетикалық каннабиноид дейді. Қазіргі уақытта сондай өршіп отыр жастардың арасында. Бұл аурудың бір жаман жері бір-екі қолданғаннан тәуелділік пайда болып кетеді. Бұрынғыдай анау бір жыл деген, үш жыл деген ондай қазір уақыт жоқ. Бұрын мысалы арақ ішіп жүрсе, үш жылдай ол жаңағы салыну керек болған. Содан кейін барып жаңағы алкоголизмнің белгілері пайда бола бастаған. Ал не болмаса, наркомандардікі де бір ай, екі ай, үш ай, бір жылға шейін шыдайтын. Ол кезде бірақ ол жаңағы өсімдікте алынған жаңағы анаша синтетика емес, ол натуральный болған. Ал мына синтетиканың бір жаман жері тез тәуелділік пайда болады и тез жаңағы почкасы, печень тез отказ береді. Көбі бір айдың ішінде өліп қалады реанимация. Жастардың арасында көп. Бар, бар онда. Содан кейін расында біз айтып жатырмыз, тоқырау жылдарында мынау 60-шы жылдары соңғы біздің қатарлас жаңағы көрерменімізді айтып отыр ғой, ішімдікке көп салынса, қазір жастар арақ ішпейді деп айтамыз. Таза жүреді, түзу көшеде, бірақ та мынау синтетикалық деп жаңа айтып отырсыз, көптеген мынау қазір жас мектеп жасындағы балалардың өздері насыбай ататын болды ғой. Насыбайға, содан кейін қыз балалардың, қазір көп көріп жүрміз, қыз балаларда тез еліктеуші болады, мысалы, жастармен бірге мына синтетикалық жаңа көп деген мынау мұрынға иіскеп ақ, кәдімгі өздері кайф дейді ғой, кайф ұстап, өздері өмірге риза болып жүретіндер. Олармен күрес қалай? Саны жағынан. Көбейді ғой, иә? Ол, мысалы, жаңағы кісінің сұрағы, ол жылға қарағанда қазіргі алкоголизм саны азайып келеді. Жыл сайын азайып келеді алкоголизм. Сосын жаңағы опий, жаңағы героин зависимыларының сандары да азайып келеді. Сол қазіргі өршіп тұрған осы синтетикалық. Бұл жастардың арасында? Жастардың арасында. А үлкендердің арасында сол өзіміздің бұрынғылардың арасында көбі қайтыс болып кетсе де, соған қарамай, сол бұрынғылардың арасында тірі жүргендері сол периодический жаңағындай
созылмалы ауыр болғандықтан кейбір кездерде сол қайтадан қайталанып, қайтадан сол бізге кеп емделіп, емесе мәжбүр емделіп жүргендер бар ондайлар. Енді жаңадан келіп жатқандары аздау. Бұрынға қарағанда аз. Өйткені қазір бізде бұрын 90 жылдары мешітке барған кезде 3 адам, 5 адам ғана тұратын жұма намазда. Қазір өздеріңіз білесіздер. Жастар көбейді. Жастар да көбейді, үлкен кісілер де жұма намазда далаға шығып толып кетеді. Оны білесіздер, мына карантинге дейін жағдайда білесіздер. Бұл да салауатты өмірге жаңағы бет бұру, имандылық жолына бет бұру деген. Имандылық көп көмектеседі. Менің өзімнің тәжірибем бойынша біздің аурулардың арасындағы осы имандылыққа бет бұрғандары 100% деп айтсам шатаспаймын. Әлі күнге шейін сондай жақсы ремиссияда жүр сол. Ал енді сіз осы жерде тағы бір сұрақ, мынау қазір жастар көбінесе соңғы кездері мына спортшылар көп пайдаланатын мынау күш жинайтын мынау алкогольсіз сусындар бар ғой. Иә. Yeah. Соны пайдалану мысалы мәселесі тіпті арнайы магазиндерде де сатылып жатыр. Оған тоқтау шектеу жоқ мысалы. Бұл да адамның ағзасына, жастардың ағзасына кері әсер етеді ғой. Дұрыс айтасыз. Бұны олардың өздері де біледі. Біле тұра кейбір мысалы таксист мырзалар ұйқын ашады деп ішеді, кейбіреулері күш қуат береді деп ішеді, кейбіреулері оған тәуелді бола бастайды. Сол ана ішпесе көңілге дұрыс емес, ішпесе күш қуаты дұрыс емес. Ағза қажет етіп тұрады. Сол тәуелділік болады. Ішінде мысалы қазір мына насыбайды ішіне химиялық заттар қосып жібереді. Насыбайды? Иә, ол тез тәуелділік туғызады. Сосын ол насыбайды атпаса тұрамайтын жағдай болады. Сондықтан да қазір мына синтетикалық деген өзі химиялық жаңағы тәуелділік химиялық заттарға тәуелділік тез болады. Одан кейін мына адамның ішкі ағзалары тез бұзылады, тез отказ береді, тез уланады. Арты қайғылы жағдайға соғады. Соны біз енді қазіргі уақытта мектепте өзіміздің жас өзімтермен жұмыс жүргізетін наркологтарымыз бар. Мектептер енді қазір каникулда практикалық алдын ала жұмыстар жүргізіледі, постоянно жүргізіледі. Енді ішімдік мәселесіне келсек, жаңағы маскүнемдік. Соңғы жылдары мысалы көп адамдар сіздердің наркологиялық диспансерге баруға намыстанады, есепке алынып қояды, ел танып қояды, біліп қояды деген жасырын ем жүргізіп жатыр. Көбі кодировать етеді дейді ғой, мысалы кодировка жасайды маскүнемдерге. Немесе оқытады. Мысалы Алматының жанында осындай ауылдың шетінде үйде емдейді екен. Осы не қазір қарасаңыз не көп осы қолдан жаңағы кодировка жасайтын халық емшілер көбейіп кетті. Қолдан емдеп үйіне алып, үйінде емдеп, ойбай біз осылай бір-екі сеанстан кейін құлан таза жаңағы ішімдіктен бас тартқызамыз деп сондай хабарландыру көбейіп кетті. Осы орайда не айтасыз? Сіздер енді жаңағы нелерсіздер ғой, кәсіби мамандарсыздар. Енді мынау кодировка мәселесі қалай өзі? Қалай түсінуге болады мысалы кодировать еткеннен кейін арнайы емханада болмаса ол қолдан жасаған ол дұрыс па осы? Неге адамдар ақшасын бәленбай ақша беріп соған сеніп үйіндегі ерін немесе балаларын сол жаққа апарып жатады? Енді бұл бүгінгі таңда бұл менің ойымша адамдарда мысалы бізге әкеп емдетеді. Емден қонбайды. Өйткені олардың бәрі асқынған түрінде келеді. Мысалы алкоголизм ауруының бір 2-3-4 белгісі болған кезде келсе, ерте келсе, сол бірінші стадиясында келсе, жазып кетуге мүмкіншілік көп. Ал бұлардың бәрі жай адамның өзі ғана көшеде отырған апалардың өзі диагноз қоятын кезде келеді. Ол енді асқынған түрі. Оның психикалық өзінің іш құрылысы басқа жаңағы өзінің бәрі сол бейімделіп кеткен алкоголизм. Ол арақ ішпесе жүре алмайды. Ол тіпті айтады, мен 6 ай емделіп шығайын, тазаланып шығайын, денсаулығым дұрыстайын,
жерде бізде дұрыстайтын білет, бізде бәрлігін қарайды. Бауырында бүйрегін бәрін қарайды, бәрін емдейді, терапевттер бар, невропатологтар бар. Соны бәрін адатта мен шыққан ешемейді, установка да жоқ, іштеңе де жоқ. Оны, мысалы, жаңағы айттым ғой 100% деп. Имандылыққа бет бұрғандардыкі 100%. Сонда мен ойлайым, адамның өзіне байланысты бірінші, ең бірінші. Жігер, еркі болу керек дейсіз ғой. Енді сіздің сөзіңізді білейін, осы жерде тағы да бір асқынған түрі маскүнемнің. Айтады ғой, белая горячка, уже мынау ішіп, мынау өмір бойы, мынау үйінде есі түсін білмейтін, тіпті содан барып қылмыс жасап жатқандардың саны көп қазір мысалы. Ішіп алып, маскүнем болып, машинеге отырып алып, рульге отырып, қанша апаттар, мысалы, жол көлік апаттарын жасап жатқандар бар. Мысалы, адамдар өліп жатыр. Асқынған түрінде бұл адамның сол кезде қандай өзгерістерге ұшырайды. Мысалы, көп адамдар отбасында білмеуі де мүмкін. Ол адам мүмкін қолына пышақ ұстап, отбасында жайратып салуы да мүмкін. Сондықтан осындай кезде қандай белгілер болады? Оның алдын алу үшін не істеу керек? Жан ұялары отбасына енді әрине кез келген адам жақынын қимайды ғой. Мысалы, осындай оқиғалар жиі кездесіп жатыр ғой. Енді осындай бір жағдайда бізде тәулік бойы медицина дәрігерлері бізде жұмыс жүргізеді. Мысалы, асиделістің жаңағы алкогольге тексеретін жер круглосутка жүреді, онда да дәрігер отыр. Біздің жаңа стационарымызда дежурство дәрігерлер отыр, круглосутка. Жоқ. Осындай ауытқу болған жағдайда алып келу керек. Асқынған тұр, жаңа айтып отырмыз. Иә, ауытқыған жағдайда болғанда. Психологиялық ауытқуға түскен адамдардың, маскүнемдердің, ішімдікке салынған адамдардың психологиялық өзгерістерін тоқталсыңызшы. Мысалы, қолына пышақ алып жүгіріп жүрсе, например. Оны жаңағы полицияға звондап, не болмаса өздерінің көліктері болса өздерінің көліктерімен, не болмаса қол аяғын байлап, 103-пен нетіп бізге круглосутка алып келуге болады. Мен жаңа деп отырмын ғой. Біздің психиатриялық бөлімде де круглосутка дәрігерлер отырады, и скорый помощь бар психиатриялық бөлімде. Біздің жаңа өзіміздің орталықта психикалық дәрігер, скорый помощь, круглосутка отделінде. Солар барады алып келеді, сосын дәрігер реттейді. Медициналық көмек. Ал адамдардың жаңағы маскүнемдердің белгілерін айтыңызшы. Белгілер қандай болады? Мысалы, адамда психикалық өзгеріске ұшырайды ғой, мысалы. Бұрынғы жағдайдан адам өзгеруі мүмкін. Мінезі, құлқы деген сияқты. Соны алдын алу үшін не істеу керек? Адам білу керек қой отбасына. Мысалы, менің жолдасымды сондай жағдай болса, мен алдын әлі біліп отыр. А, мынада асқыну, ауытқушылық бар деген сияқты. Түсінікті. Мысалы, сізде мейрамдарда вино ішесіз, или там коньяк ішесіз, или бірдеңе ішесіз. Вот. Үйде, например, сондай кезде болады жағдай. 100 грамм ішкеннен кейін құсатын жағдай болады. Біздің жігіттерде, қыздарда ешқайсысы құспайды. Бұның өзі алкоголизм ауруының бір признагы деп есептеледі. Одан кейін ары қарай кейбіреулер айтады, мен 1 литр ішіп алсам да мас болмаймын дейді. А кейбіреулер 1 жартыға мас болмаймын дейді. А кейбіреулер айтады, мен 100 граммнан мас болып қаламын дейді. Вот. Оны айта берсеңіз уақыт жетпейді. Мен айтайын деген сонда оқыс жағдай болса, бірден хабарласса, сіздерге алып келу керек қой. Мысалы, 103-ке звондаса, олар айтады, сіздер звондаңыздар мынандай телефонға. Біздің психиатриялық центрдің жаңағы жігіттері, жаңағы машина тез барады, алып келіп врачқа көрсетеді, жатқызу керек болса жатқызады, тексеру керек болса тексереді, бәрін шешіп береді. Ал ананың өзі ол бір сағатты білмейді. Болат аға, біздің мына хабар уақытымыздың тәмам болғанын айтып жатыр, ескертіп. Сондықтан енді бүгінгі тығыз кезеңде өздеріңіз мынау карантин деп жатырмыз, мынау науқастарды қабылдап жатырсыз, соған қарамастан сізді шақырып, бір жарты сағат болса да сіздің дәрігерлік кеңесіңізді тыңдап жатырмыз. Көрермендеріміз біраз мағлұмат алды деп ойлаймын. Бір жағдайлар болса, көмекке сіздерге шақыруға болады деп мысалы. Енді сізге көп рахмет айтамыз. Әлі де біз осымен тамам болмайды деп ойлаймын. Әлі де біздің әңгімеміз жалғасады осы тақырыпта. Сондықтан енді бүгінгі күнге келіп, уақытыңызды бөлгеніңізге рахмет айтамын. Қадірменді теледидар көрермендері, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше сау болыңыздар. Аман болайық.